Теміртау хоккей клубы тек облысымызға ғана емес, республикамызға да танымал ұжым. Команда ойыншылары және басшылығымен кездесу өткізген облыс әкімі Ерлан Қошанов осылай деп жерлестеріміздің абыройын асқақтатты. Айта кету керек, биыл теміртаулық ұжым республикалық жоғарғы хоккей лигасында күміс жүлдегер атанған болатын. Кездесу барысында аймағымыздағы хоккей спортының қарқыны мен шешімін таппай келе жатқан мәселелері де сөз болды. Бұл биылғы маусымда тамаша өнер көрсеткен команда ойыншыларына күміс жүлделерін табыстау сәтінен үзінді. Теміртау хоккей клубы ел біріншілігі аясында 7 кездесу өткізіп, тек финалдық ойында елордалық «Намат» ұжымынан ұтылған еді. Дегенмен екінші орын металлургтер үшін де үлкен жетістік. Команданың биылғы нәтижесімен аймақ басшысы Ерлан Қошанов құттықтап, алдағы жарыстарына сәттілік тіледі. И гордишься ими. Я хотел за это вот поблагодарить вас всех. Әрине, қарағандылық спортшылардың жеткен әрбір жеңісіне біз қуанамыз. Ойыншылардың биылғы көрсеткен нәтижелері де көңіл қуантарлық. Сіздерді барлық қала тұрғындарын және жанкүйерлердің атынан шын жүректен құттықтаймын. Спортшылар бұнымен тоқтап қалмай, бұдан да биік шыңдарды бағындырады деп сенемін. Айтып кетері болсақ, Теміртау командасы биыл республикалық жоғарғы хоккей лигасында екінші мәрте бақтарын сынады. Мамандардың айтуынша, команда сапында жастар көп болса да, команда жақсы нәтижелерге қол жеткізген. Сонымен қатар аталмыш хоккей клубының басшылығы команданың 40%-ын қарағандылық спортшылар құрайтындығын да тілге тиек етті. Биылғы хоккей маусымы бізге оңай соққан жоқ. Қарсыластарымыз да мықты болды. Бұл жеңіске команда ойыншыларының тынымсыз еңбегінің арқасында жеттік. Барлық жанкүйерге, сонымен қатар Ерлан Жақанұлы, сізге де көрсетіп жатқан қолдауыңыз үшін рахмет айтқымыз келеді. Кездесу барысында Теміртау хоккей клубының ойыншылары аймақ басшысына естелік сыйлық та табыстады. Жиын соңында оғландар облыс әкімімен естелікке суретке түсті. Сонымен қатар Ерлан Қошанов Теміртау ұжымының барлық ойыншыларына грамотамен сыйлықтар табыстап, келесі маусымға сәттілік тіледі. Жанайдар Майкен, Айдар Дәуренұлы, Олжас Хаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.